Пандемия уақытындағы цифрландыру, жаңа талаптар мен үдерістер. Аталған тақырыпта бүгін онлайн-конференция болды. Цифрландыру аса қажеттілігі әсіресе осы пандемия кезінде ерекше сезілді. Жиынның бәрі онлайн форматқа көшті. Қызмет көрсету салаларда тұтастай электронды жүйемен кәсібін жалғады. Бүгінгі жиын барысында аталған мәселені халықаралық деңгейде қамту ниеті байқалды. Жалпы аймақта 230 елді мекеннің 160-ы кең жолақты интернетке қосылған. Қалған ауылдар әзірге санды жүйені күтіп отыр. Сама цифровизация, интернет. Облыста бірқатар салада цифрландыру жүйесі кезең-кезеңмен ену үстінде. Мәселен, қоғамдық көлікте электронды билет жоспарланған. Оның батыл енуіне пандемия салдарда өз әсерін тигізіп отыр. Одан бөлек, ақылды қала жобасын іске асыруды да көздеп отырмыз. Алда біраз жоспарларымыз бар.